Италия астанасында бұрын келген киімдерге арналған арнай контейнерлер пайда болды. Секонд-хенд жинау үрдісі 3 жыл бұрын шыққан даудан кейін тоқтатылған еді. Ол кезде Римдегі қылмыстық топ жиналған киімдерді заңсыз жолмен Африка мен Шығыс Европа елдеріне жіберіп отырған анықталған болатын. Бүгінде сол жағдайдың қайталанбауына кім кепілдік береді? Заң бойынша келген киімдер не үшін қажет? Келесі бейнематериалда толығырақ. Римде жаңадан 1500 контейнер қойылады. Олар киілген, пайдаланылған киім-кешектерді жинауға арналған. 2015 жылы атышулы іс шықпайынша бұл үдеріспен екі консорциум айналысып келген. Қылмыстық топ киілген киімдерді пайда табу көзіне айналдырған. Үлкен қаптардағы заттарды ешқандай санитарлық өңдеусіз, заңсыз жолмен Африка мен Шығыс Европа елдеріне жіберіп отырған. Қылмыстық топ шығындарын азайту үшін киімдерді мүлде тазартпаған, осылайша тегін келген заттарды кіргейінде сатылымға шығарып, пайда табу көзін айналдырған. Сот үкімінің үзіндісі осы. Істің материалдарына сәйкес қылмыстық топты Массимо Карминати мен Сальвадоре Буци басқарған. Киілген киімдер қылмыскерлерге жылына 2 миллион еуро табыс әкелген. Бүгінде Римдегі қолданыста болған киімдерді жинау қайта кооперативтерге тапсырылды. Қала әкімшілігі олардың жұмысы жіті қадағалауда болады деп сендіріп отыр. Бұл қылмыстық топтың ісі өте күрделі болды. Олардың қатарында киілген киімдерді заңсыз сату тағы бар. Бүгінде бұл үдеріс толығымен заңды түрде жүзеге асу үшін қолымыздан келгенді жасаймыз. Жиналған киім-кешектің бекітілген мақсатқа жарауын біз жіті бақылауда ұстайтын боламыз. Заң бойынша жиналған киімдердің барлығы қоймаға тапсырылуы тиіс. Санитарлық өңдеуден соң сорттарға бөлінеді. Жақсы күйдегісі дүкендерге, екінші сорттағылары қайырымдылыққа, ескілері шикізатқа жіберіледі. Әрине, мұндай контейнерлерді қайта қою идеясы қуанышты хабар. Демек, бұған дейінгі даудан соң қала әкімшілігі бақылауды күшейтпек. Мен тек бұл киімдердің мұқтаж адамдардың қолына жетуін қалаймын. Қалған мәселелер бойынша алаңдауға еш негіз жоқ. Италияда секонд-хенд саласындағы жылдық тауар айналым 200 миллион еуроны құрайды. Жалпы мемлекетте жылына 110 мың тонна киілген киімдер жиналса керекті. Дегенмен олардың бір бөлшегі әлі де қылмыстық топтардың қолында қалып отыр. Жансұлу Дүйсенәлі, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Хабар 24, Италия.